Батыс Африканы жайлаған Эбола безгегінің таралуы халықаралық мәнге ие төтенше жағдай. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдемесі. Женевада 2 күндік отырыс өткізген ұйым мамандары вирус басқа мемлекеттердің қоғамдық денсаулық сақтау жүйесіне қауіп төндіріп тұр деген қорытындыға келді. Осыған орай қауіпті безгек анықталған барлық елдерде төтенше жағдай тәртібін енгізу қажеттігі айтылды. Дерттің өршуіне орай Либерияда төтенше жағдай жарияланып, елдің көптеген қалаларына әскерлер енгізілді. Ел астанасы Мордовия мен тағы басқа шаһарларға апаратын жолдарда бақылау өткізу пункттері ашылды. Соңғы мәліметтерге сай, бүгінде Эболадан Батыс Африкада 932 адам көз жұмған. Ауруға қарсы вакцина әзірге табылған жоқ. Қазір мамандар осы бойынша түрлі зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр.